Хайырлы күн, с вами учитель казахского языка Дошан Жандар Бекулы. И у нас сегодня 6-й урок нашего курса 506 сөз My Test X. Сегодняшняя тема – это у нас части тела. Повторяем за мной и изучаем новые слова. Қол, қол. Аяқ, аяқ, нога. Тіс, тіс, зуб. Тіл, тіл, язык. Көз, көз, глаза. Құлақ, құлақ, ухо. Бас, бас, голова. Ну, начинаем тест. Бұл не? Бұл мұрын. Кейін. Бұл не? Бұл ауыз. Рот на казахском языке ауыз. Кейін. Суретте бар. Жыланда не бар дейді. Дұрыс жауап. Көз бар жыланда. Қол жоқ. Тіл бар. Аяқ жоқ. Құлақ жоқ. Жыланда құлақ бар, но здесь ее не видно. Сегіз аяқта не бар? Сегіз аяқ. Шаш жоқ. Көз бар. Шалбар жоқ. Ауыз бар. Кейін. Көрсет маймылдың қолы. Маймылдың қолы. Дұрыс жауап. Міне. Маймылдың қолы. Көрсет жолбарыстың мұрны. Мұрын жолбарыстың мұрны. Дұрыс жауап. Правильный ответ. Мұрын. Жолбарыс мұрын. Кейін. Көрсет аюдың құлағы. Құлақ. Аю. Дұрыс жауап. Құлақ. Аюдың құлағы. Көрсет жылқының тісі. Жылқы. Тіс. Дұрыс жауап. Міне. Зубы. Лошадь. Жылқының тісі. Кейін. Көрсет қасқырдың басы. Дұрыс жауап. Міне қасқырдың басы, міне және міне. Кейін. Можете только одну указать, а можете... Да, вот 3 головы, можете любой из них указать. На этом мы с вами заканчиваем наш сегодняшний урок. Сау болыңыздар.